Елде егіс алқабына қажетті тыңайтқыштың тек 14-15% ғана себіледі. Осының кесірінен өнімі де өз дәрежесінде ала алмай отырмыз. Тақырыпты Скер Ньюс айдарында тарқатамыз. Талғатбек, ақпаратқа қарағанда, егер тыңайтқышты ғылыми есептелген мөлшерде себетін болсақ, өнімді екі еседей көп алуға болады екен. Осылай жасауға қандай кедергі бар? Ең бірінші кедергі тыңайтқыштың тапшылығы және бағасының қымбат болуы. Оған әркімнің қолы жете бермейді. Толығырақ сәлден кейін айтам, армағайын арнадан ауыспаңыз. Кейінгі 1-2 жылда әлемде тыңайтқыштың бағасы шарықтап кетті. Сәйкесінше біздің елде құны 2-3 есе қымбаттады. Бұл онсыз да минералды қоспаны тиісті мөлшерден аз сеуіп отырған шаруаларды тығырыққа тіреді. Ресми мәлімет бойынша биыл қазақстандық диқандар 23,1 миллион гектар жерге егін салды. Оған шамамен 690 мың тоннадай түрлі тыңайтқыш себілуі керек болатын. Оның бағасының бір бөлігін субсидиялап, шаруаларға қолдау көрсету үшін жергілікті атқарушы органдардан 30 миллиард теңгеде қаржы бөлінген. Алайда бұл диқандарға дер кезінде тиісті мөлшерде жетпей жатыр. 2021 жылы сульфат аммония алынды 67 теңгеден. Оның субсидиясы 33 теңгесі қайтарылған. Биылғы жылы сульфат аммонияның бағасы 220 теңге, 230 теңге деген қымбаттады. Соның әлі субсидияны берілген жоқ, және қаншадан берілетіні белгісіз әлі. Былтырғы пала жинемен 30 теңгемен, 33 теңгемен қалып кеткен дейді. Біреулер айтады, 50 теңгеден берілетін. Бәрібір де шаруаларға ол 220-дан алынған удобрениені, бәрібір 50 теңге болғанда да оның ешқандай шығынын жаппайды ол. Алдағы уақытта тыңайтқышқа субсидияны мүлде алып тастауы мүмкін. Мәселе ауыл шаруашылығы министрлігінде қаралып жатыр. Қазақстан фермерлер қауымдастығының атқарушы директоры Акбар Мәуленовтың айтуынша, бұл елдегі кіші шаруашылықтардың өнімділігін төмендетіп жіберу ықтимал. Өйткені мемлекеттік қолдау болмаса, олардың көбінің тыңайтқыш алуға шамасы келмейді. Мәселен, бидай егетіндер қазір қолдау болғанның өзінде себілуі тиіс тыңайтқыштың 15%-ын ғана береді. Салдарынан өнімде өсім жоқ, яғни гектарына 10-12 центнерден аспайды. Ал қаржы айналымы үлкен шаруашылықтар тыңайтқышты қажетті мөлшерде бергендіктен 20-25 центнерден өнім алып отыр. Субсидияға қажетті ақша көлемі жетпейді деп отырмыз. Оны да тағы да көбейту керек, өйткені мысалы былтырлар алдыңғы жылғы берілетін 30 миллиард биыл да солай қалды, ал қайтышының бағасы көтеріліп кетті. Ауыл шаруашылығы министрлігі мына субсидиялау механизмін өзгертемін деп жатыр. Бұл кезде мына бүкіл тауарлық спецификалық субсидия алып тастаса бар, оның ішінде осы қайтышқа берілетін субсидиялар, оны алып тастаса жағдай өте қиын болады. Субсидияның кешігуі шаруаны қарызға батырады. Өйткені егін күтпейді, бабы дер кезінде жасалмаса еңбек далаға кетеді. Сондықтан диқанның әр күнімен қиын есептеулі. Қызылордалық кәсіпкер Еркебұлан Жолдасовтың айтуынша, тыңайтқышты жыл басында алған, қазір орақ науқаны басталуға жақын, ал субсидия қаржысы әлі түскен жоқ. Жиын терімге жанармай, техника жалдау қажет, осындайда амалсыз қарызға жүгінеді. Февральда алып қоямыз удобрениені. Субсидия осы августтың аяғы, сентябрьде әже сол кезде зорға берілді. Онда да үлгерген азаматтарға қолдау кезетті жақсы пайдаланып, үлгерген азаматтарға беріледі. Ал қалып кеткен жағдайда ол берілмей жатыр. Еще олар да былтыр үлгере алмаған кісілер де алмай жатыр әлі. Елде егіс алқабына қолданылатын тыңайтқыштардың ең негізгілері аммиак селитрасы мен амафос, екеуі де Қазақстанда шығарылады, жетпегенін шет елден әкелеміз. Жалпы жылына Қазақстан 600 мың тонна минералды тыңайтқыш импорттайды екен, оның 80%-ын Ресейден алады. Әзірге менде бар осы, келесі эфирде жүздескенше.